Экеуміз дерттілерденбіз. Сертті берген ол, сертті берген қас. Ең аяулы мұңымның күвәсі етіп, сенің адалдығыңның көк тиын қонын арқалап жеттім көктемге. Несін сұрайсың? Мұздан тоңғанмын, өрттен өлгем жүз. Қайғы шалдың аяғына ұқсас көлеңкемді өз елесіне ертті келген күз. Кітаптың ішіне сақтаған гүлдеріңді өртедім. Жастықтың астына жасырған хаттарыңды өртедім. Ендігі жаураған көшенің шамдарын жылытар қауқарым болмай, жалғыздығыма тығылам, қағаздай қыздап, мөлдірім жазғым келеді. Жазу үшінде ғұмыр бар, шерін ішіп, шексіздіктің отқа сіңдім мен бүгін обалма. Көктемімді іздедім мен тоңалған, сәттерімді сағындым мен жоғалған. Мейлі, қош. Темекіңнің түтініндей будақтайды ойларым. Мың күдікке арып алып, мың үміттен қайта жанған шырақ, мың құрақ-құрақ жүрегім, жамау-жамау көңілім. Қалай мені ұнаттың? Түсінбеймін. Маған сені жіпсіз байлап қойған кім? Жиегімде күңгіреніп күн қалды, аңыранып ай қалды. Шексіздік жоқ, өтірік, тағдырымыз өмір талдың бұтағын мекен еткен құс еді. Енді міне есепсіз мүрделерден ғибадатхана салғысы келген антайдей ғасырлар бізді жұтады, дәуірлер бізді жеді. Қардайған құстың қанаты сипап кеудеден, Тәңірге деген тәубемен маған жазған өлеңімнен дерттендім, саған жазған өлеңімнен дерттендің. Ай қозғалып кетсе мейлі айнымас, қалай ғана тайдық екен сертте.